бізге қонаққа келіп отырған жан бар. Ендіше шақырайық. Кезекті меймандығымыз Таң Шолпан төрінде. Есет Әлімжан. Есет мырза, хош келдіңіз. Қайырлы таң. Ассалому алейкум. Көңіл күйіңіз қалай? Көңіл күй тамаша, керемет. Шығармашылығыңызда нендей жаңалықтар орын алып жатыр? Енді шығармашылық жаңалық көп, бірақ мен оның бәрін қазір айту мүмкін емес шығар. Мен енді өнерге бала кезден құмар болғанымды білемін. Осы эстрадаға негізі алғашқы қадамды 2019 жылы бастағам, жеке әніммен. Сол уақытта енді білесіздер, 2020-да карантин болды. Сол кезде біраз бейнебаяндар, осы қателеспесем ұлт арнаның да бір-екі сериалдарында менің саундтрек әндерім жүр. Тамаша. Иә, менің мектебім, қателеспесем. Сол кезде жинап қойған біраз дүниелер бар еді. Солардың бәрін енді қайтадан сараптап, қайтадан шығарып жатырмыз. Бүгін енді сіздердің эфирлеріңізге жаңа кавер әкеліп отырмын. Енді сүйгенің бағала деп қалдыңыздар ғой. Бар шығар, иә, бағалап жүрген сүйгеніңіз осы орайда. Сүйгенім бар, иә. Сол кісіге арнайсыз ғой әніңізді. Сол кісіге арнаймын. Бұл ән енді халық көбісі біледі енді. Кезінде Жанболат пен Жазираның ең алғашқы халыққа танытылған әні ғой, сүйгенің бағала. Ербол Байырбековтің сүйгенің бағала деген. Сол жақында кавер қылып жазып, интернет желісін салып көруге едік. Енді халықтың біраз ұнап, TikTok желісінде көп просмотр жинап, қазір сол ән арқылы келіп тұр сіздерге. Ендеше ортаға шақырамыз. Келіңіз, барша жұптарға, барша сүйген жандар үшін қабыл алыңыздар. Сонда жатыр мен де жүрген